Павлодарда 4 жасар бала 10-ші қабаттан құлап кетті. Бүлдіршін аман қалғанмен жағдайы тым ауыр. Оқыс оқиғадан бұрын бүлдіршін телефонмен ойнап отырыпты. Анасы ас үйде жүрген. Жүрегі жайсыз жайты сезгендей балалар бөлмесіне келгенде ұлын таба алмай қалады. Сөйтсе балақай 10-ші қабаттағы терезеден құлап кеткен. Дереу жедел жәрдем шақырып бүлдіршінді жақын маңдағы ауруханаға жеткізген. Сол жерде ота жасалды. Қазір дәрігерлер кішкентай науқастың жағдайының тұрақталғанын күтіп отыр. Одан кейін ұзақ мерзімді ем шаралар жүргізіледі. Себебі бүлдіршінге әлі бірнеше операция жасауға жет. Бір ажалдан аман қалған балақайдың сүйектері сынып, іш құрылысына зақым келген. Ауруханаға түскен кезде баланың жағдайы тым ауыр болды. Біздер барлық емдомымызды жасадық. Басынан жарақат алған, ішкі құрылысы, өкпесі жарылған, жамбасы аяқтары сынған. Қазір жағдай ауыр.